Ядролық қарудан бас тарту қиында салмақты шешім. Бұл қадам Орталық Азия мемлекеттері және батыс елдерінің бізге деген сенімін арттырды. Ел экономикасының дамуына да тың серпіліс берді. Елбасы өзінің тәуелсіздік дәуірі кітабында маңызды қадамның қалай жасалғанын толық жазған. Әлемдегі ақыш, Ресей мен Украинадан кейін көлемі жағынан 4-ші ядролық арсеналдың тағдыры туралы мәселе ашық күйінде тұрған. 1991 жылдың соңында республика аумағында 1216 ядролық оқтұмсық болды. Бұл сол кезде Ұлыбританияның, Франция мен Қытайдың оқтұмсықтарын қосып есептегеннен де көп болатын. Мен ядролық қару-жарақ Қазақстанның аймақтағы ықпалын күшейтуге қабілетті дейтіндердің пікіріне мүлдем келіспедім. Саясаткер ретінде ядролық мемлекет мәртебесі елге болмашы ғана артықшылық беретінін, есесіне болашақта үлкен сыртқы саяси проблемалар тудыратынын айқын түсіндім.